Қымбатты көрермен, бүгіннен бастап елдегі жағдайға байланысты коронавирус не істеу керек деген арнайы хабар эфирге шығады. Ирина, сөз сізде. Рахмет, Ерғанат, Асқар. Бүгіннен бастап коронавирус не істеу керек? Бүгіннен бастап күн сайын кешкі сағат 21:00-де біз осы сауалға арнайы мамандармен бірге жауап іздейміз. Әлем елдерін дүрліктіре бізге жеткен аты жаман аурудың алдын алу үшін қайтпек керек. Кәдімгі медициналық маскалар бізді вирустан қорғай ала ма? Қайсы қауіпсіз? Одан өзге де сақтық шараларын қалай жасаймыз? Дүкенге қалай барамыз? Сауал көп, жауабын іздейміз. Кешарык, здравствуйте. Сегодня с нами в студии врач-терапевт Бибисара Калиева. И сегодня вместе с ней мы постараемся ответить на волнующие наших граждан вопросы. Бибисара кеңес қызы, студиямызға қош келдіңіз. Қазіргідей дәрігерлер өте қажет қауырт кезеңде бізге уақыт бөліп, арнайы келгеніңіз үшін рахмет айтамыз. Алғашқы сауалымыз мына үстелдің үстінде жатқан қорғаныш құралдарына қатысты болмақ. Да, в первую очередь это все-таки маски, да, вот сейчас очень много их, вот вопрос, как правильно их используют, помогут ли они защитить от заразы и вообще вот эффективность их, можете рассказать вообще? Да, сейчас, ну это, конечно, не первая необходимость маски носить, потому что стопроцентно, что защитит маска, это нигде не говорится, поэтому правильно носить надо маски, это... Одноразовые маски считаются, которые сейчас продаются, да, часто продаемые. Это надо носить в течение 2 до 4 часов. Если маска во время вот от 2 до 4 часов увлажняется, тогда его надо выбрасывать. Mm-hmm. Его надо правильно носить, чтобы полностью никаких зазор, чтобы не было, чтобы надо закрывать нос, рот и подбородок. Когда будете снимать, обязательно надо соблюдать тоже эту гигиену, не брать со рта, а убирать за ухи. То и прикасаться, да, передней части нельзя. Прикасаться нельзя, потому что может быть высокий риск заражения вирусом, потому что это увлажненное. После того, как вы убираете маску, вы должны обязательно обрабатывать руки. Яғни күні бойы тастамай киіп жүруге болмайды, керісінше зиян. Жоқ, жоқ болмайды. Өйткені оның бәрін уақыты бар. Бұлар қанша 3-4 қабатты болғанымен де, ол сіздің жағы ылғалданғаннан кейін одан вирустың өту жылдамдығы артады, сізді жаңағы ауру қауіп көтереледі. Керісінше қауіпті болуы мүмкін, иә. Біз ел дәріханаларында қандай медициналық бетперделер бар, бәрін алып келуге тырыстық. Бұлардың бағалары 140 теңгеден басылады, 1000 теңгеден ары қарай. Бағасына қарай сапасы ма, қайсын таңдағаныңыз дұрыс, маман ретінде айтып берсеңіз. Енді бұл маскалардың жиі қолданатынымыз мынау 3-4 қабатты маскалар жиі сатылатын да. Оларды бәрібір мынау қымбат дегеннің өзінде де, қымбаттың өзін уақытында тазалап отырмайтын болсаңыз, ол да вирусты сізге қорғамайды. Тағы да вирусты, бұл коронавирустың бір ерекшелігі, ол кілегей қабаттан өтеді. Ол көздің кілегей қабаты болуы мүмкін. Сондықтан сіздің ол көзіңіз жабық тұрмайтын болса, тікелей контакты вируспен болатын болсаңыз, әрине оны сіз қорғай алмайды. Сондықтан масканы қолданған кезде дұрыс қолдану, қол мен ауызға шешкеннен кейін көзді сүртпеу, мұрынды ауызға апармау деген сияқты. Кстати, вот коронавирус показал, что маски можно сделать из предметов, которые раньше никто не использовал. Это от влажных салфеток до туалетных бумаг. Но мы не знаем, насколько они эффективны и помогут нам, да? Вот, и давайте посмотрим, как можно сделать маски своими руками. Первый пример. Маска из марли в несколько слоев, обычно в 4, и вата как фильтр. Все это аккуратно вырезается и зашивается. У автора видео на это ушло 4,5 минуты. Хотя средства защиты не выглядят гламурно, но, возможно, эффективно, что самое главное. Еще один лайфхак, но уже с влажной салфеткой для рук. Автор ролика достает из упаковки салфетки, складывает края и вырезает ножницами отверстие для ушей. И надевает на лицо сразу несколько. И все, маска для лица готова. Впрочем, народному творчеству и фантазии нет предела, и маска для лица из бумажных салфеток этому доказательство. Изготовитель берет бумагу, складывает в гармошку и степлером пришивает резинку. И на все это потребовалось всего минута. И это не все. В интернете полно и других видео, где маски шьют из хлопчатобумажной ткани и туалетной бумаги. И, скорее всего, этот список подручных средств для изготовления масок будет только расти, особенно когда их нет в аптеках.
Ну вот теперь давайте попробуем разобраться из того, что мы видели, что правда, а что нет. Это особенно актуально сейчас, когда найти маски в аптеках очень сложно и дорого. Вот, например, как мы видели, да, вот маски из влажных салфеток, они эффективны или нет? Малоэффективны, потому что, опять говорю, если там увлажненная будет среда, обязательно высокий риск проникновения вируса через слизистых. Поэтому хоть это будет бумажный, хоть это будет хлопчатобумажный материал, если будет увлажнение, ничто не сохранит вас. Поэтому... То есть то, что мы видели, больше неправда, чем правда? Ну, да? Это если на первое время можно, если оно будет увлажненное, уже желательно поменять на другую маску. А тиімділігі демекші, мысалы, кейбір мамандар айтады, коронавирус жұқтырған адамның, коронавирус жұқтырған адамның өзі маска кимесе, қасындағы адам бетперде кигенмен оның ешқандай пайдасы жоқ дейді. Бұл қаншалықты рас? Әрине, енді ол жоғарғы рискте жүретін адам, бірақ енді коронавирусты қасында контакта, тікелей контакта жүрген адам, ол өзінің гигиенасын сақтайтын болса, масканы қолдану, масканы контакта болғаннан кейін қолын тазалап жуу, антисептиктарды қолданып отыратын болса, және иммунная система жоғары болатын болса, ол 100% ауырады деген сөз емес. Сондықтан оны айту қиын. Смотрите, вот на столе у нас, да, вот много масок мы специально вот приготовили, вот черная, белая, вот у нас и гламурная такая модная есть, да, вот с респиратором, да. Вот они друг от друга чем-то по эффективности отличаются, да, или можно носить разную, без разницы какую? Можно носить хоть какую, но время. Это в первую очередь время от 2-4 часов. Если до этого времени оно увлажненное, уже недействительно. Есть вот эти респираторные, респираторные, которые сохраняют, конечно, здесь больше, больше можно носить его, потому что увлажнение будет меньше, потому что здесь идет респираторное. Выдыхать можно, потому что внутри есть фильтр. Поэтому его можно длительное время, и то, если оно увлажненное, высокий риск будет. В любом случае, хоть как будете его носить маску, хоть какую маску, в любом случае надо гигиену рук, гигиену обязательно надо соблюдать. Жалпы осы коронавирус ошағы болған, Қытайдың Ухань қаласындағы қалашығында түсілген директ фильмдерінің біріне өзімді көрсетіп отырмыз. Осында дәрігерлер кәдімгі маскаларды бірнеше қабаттап киет, және қорғаныш киімдерінің өзін бірнеше қабат үстіне кетті. Бұл, яғни, қорғаншылық сапасын арттырады деген сөз ба? Егер бірнеше қабаттап кисек, ол қауіпсіз ба? Қалай түсіндіресіз осыны? Енді бұл жерде дәрігерлер, мейірбикелер науқаспен тікелей контакта болғандықтан, әрине, бұл жаңағы бір қабаттық киімдер, жоғары киімдер, да? Сондықтан оның біріншіден вирустың ішке кіру қаупі жоғары болады, екіншіден бұл кісілерде ұзақ уақыт жұмыс істегендіктен терлейді. Терлеген кезде тағы да айтам, ол вирустың жұғу қаупі жоғары тұрады. Сондықтан бірнеше қабатты киіп, ылғалданғаннан кейін қорғау қабілетін күшейту үшін, бірақ ол коронавируспен ауырған науқаспен тікелей контакта болғанда ғана, әйтпесе оның міндетті емес. Көп дәрігерлердің денесі бір күлдіреп ісіп кетті, сол ылғалдан болып тұр ғой, яғни. Өйткені денесі толығымен тыныс алмайды ғой, сол себепті осындай жағдай қалып келеді. Бүгіннен бастап елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты тек қана азық түлік өнімдері сатылатын сауда орындары жұмыс істейді. Бірақ адам көп жүретін сауда нысандарына барғанда вирустан қалай қорғанып жүруге болады? Адам қолы тиетін тауарларда вирус болуы мүмкін бе? Жалпы дүкендерге қалай барып сауда жасаймыз? Біз өз тәжірибемізді көрсетсек, ал туындаған сұрақтарға студияда жауап алатын боламыз. Адам көп жүретін орынға әрине дайындықпен барған дұрыс. Қолға антисептикалық сұйықтық сеуіп сақтанамыз. Медициналық бетперде киюді де ұмытпаған жөн. Сауда орының есігі дәл осылай өздігімен ашылса тіпті жақсы. Яғни қолыңызды тигізбейсіз. Ең бірінші тауарға келген тұтынушының қолы тиетін дүние тауар салатын арбалар. Дүкен сөрелеріндегі азық-түліктің басым бөлігін арбаға қолмен ұстап салуға тура келеді. Ең бастысы өнімнің сыртында орауы болса жақсы. Бүгіннен бастап барлық дүкендердегі нандардың барлығы арнайы мынадай орауыстармен, қабымен сатылымға енді. Барлық нан өнімдерінің сыртында мынадай целлофанмен қапталған. Ал қапталмаған өнімдерді қайтпекпіз. Сауда орнына кірген адамның қолына қанша зат ұстайтыны да белгісіз. Қазіргі дүкендерде орналасқан таразылар да тікелей тұтынушының қатысуымен іске қосылған. Бірақ кей тауар түрлерін аларда таңдау бар.
күріш, қант секілді өнімдерді дайын, ой, дайын қапталған күйінде алуға болады. Бірақ арнайы таразда өлшепте алуға болады. Қайсысы қауіпсіздеу, оны мамандар айтады. Тауар алып болғаннан кейін есептесу сәтіде қасыдағы маман мен тұтынушының арасындағы жанама байланыс арқылы жүзеге асады. Яғни тұтынушы қай төлем түрін таңдаса да дүкеншіге ақшаны болмаса картаны өз қолымен беруі тиіс. Вот, Бибисара, вот мы увидели сюжет, да, нашей коллеги. А вообще вирус может быть на продуктах питания, да? И как сейчас правильно их вообще продавать, да, вот в супермаркетах, в открытом виде или надо в упакованном обязательно? Ну, в любом случае, хоть какой будет продукт, пусть это будут овощи, фрукты, надо соблюдать санитарные правила. Поэтому, конечно, хоть что вы будете пользоваться, как, что будете покупать, обязательно после того, как вы купили, обязательно обрабатывать руки. И, конечно, сейчас же все это оговаривается, что все будут, кроме фруктов, в пакетах специальных, да, что приготовить. Егер бір затты коронавирус жұқтырған адам ұстайтын болса, оны келесі мен барып ұстағанға дейінгі аралықта вирустың өлуі үшін қанша уақыт керек? Вирустың өлуі үшін біздің Қазақстанның бас гигиена маманы Бекшин Мырзаның өзі айтып кетті ғой, 37 градуста ол өмір сүре береді. 37 градустан төмен болатын болса, ол өмір сақтау қабілеті төмен деп қалады деп. Бірақ енді Қытайдан келген ақпараттар бойынша ол 2-4 сағатқа дейін өмір сүреді дейді, 2 сағат деп береді өмір сүруі. Бірақ енді сіз гигиенаны сақтап отыратын болсаңыз, оған қорқудың, оған паниковать етудің қажеті жоқ. Жалпы осы вирус шықты дегелі, әркім ғаламтордан оқып, мамандардан сұрап, әртүрлі сақтық шараларын жасап жатыр. Мысалы, мен бірнеше қанша уақыттан бері оксалин сықпасын жағып аламда, сенімді жүретінмін, маған ештеңе жұқпайды деп. Бірақ бірнеше күн бұрын дәрігерлерден естідім, бұның да ғылыми дәлелі жоқ коронавирусқа қарсы тұра алатын дейді. Қаншалықты рас? Иә, бұның ғылыми дәлелі жоқ оксалин майының. Сондықтан қара су ішсеңізде сенуіңіз керек. Сіз оксалин майын жағасыз ба, басқа май жағасыз ба, ең бастысы сенім. То есть оксалиновая мазь, его научные там обоснованности не доказаны, да? 100% нет. Кстати, смотрите, вот еще советуют, да, вот мыльный раствор, мыльным раствором промывать нос. Вот он для организма не вредно. И вот еще, когда мы идем за покупками, стоит ли надевать перчатки или не надо? Нет, перчатки надевать не надо, потому что нет необходимости такой, потому что вы будете пользоваться антисептиками, так, обрабатывать руку, поэтому лишний затрат не надо. А вот мыльный раствор, если у человека нет аллергии на мыльный раствор, тогда можно его, он безвредный, поэтому можно пользоваться. То есть не помешает, да? Не помешает. А, и қолғаппен арнайы жүрмесекте антисептикалық сұйықтықтардың өзі, маскалар сияқты барлық дәріханаларда тапшы болып жатыр. Егер оны таппаған жағдайда, қолдағы бактериялар немен залсыздандыруға болады? Жоқ болған жағдайда тағы да уайымдамай аптекадағы сол спирттер 70 градустық, 96 градустық, егер 70 градустық болса, өзін тікелей 96 градус болса, әрине аздап су қойып, араластырып, қолдана беруге болады. Ол да жақсы көмектеседі. Вот помимо медицинских способов, да, вот люди пытаются защититься и народными способами, да, вот лук, чеснок. Мысалы, сарымсақты баяғыда әжелеріміз балаға суық дегенде мойнына моншақ жаса біліп қоятын. Соған қарағанда сарымсақтың да бір қандай да бір пайдасы бар ғой. Иә, сарымсақ дәлелденген, оның өзінің антимикробный эффекті бар. Сондықтан ол енді коронавирустың өзіне болмаса да, микробқа қарсы тұру қабілетке жоғары. Сондықтан қолданса болады, бірақ енді таза коронавирустан деп айтамыз. Тікелей дәлелі жоқ. Кстати, смотрите, у нас еще есть вот одно интересное такое средство, адраспан, да? Вот давайте попробуем сейчас, да? Вот даже президент Туркменистана, кстати, доктор медицинских наук советует своим гражданам лечиться адраспаном. Что вы на это скажете? То же самое адраспан, он тоже доказан, что он имеет антимикробный эффект. Тем самым можно воспользоваться, но это тоже, опять же, это не стопроцентная гарантия, что вы можете защититься от коронавируса, но можно пользоваться. Ал біз өзіміз үнемі әзіл деп айтатын, мынау қойдың майы, қазақ мың бір ауруға ем деп жатады. Әзілдеп те айтып жатамыз, бірақ дегенмен осы майдың қандай да бір біздің қойдың майының қасиеті бар ма осы вирусты емдеуге?
Жалпы, қойдың майы дегенде, қойдың құйрық майы қолданады ғой біздің қазақта. Қойдың құйрық майын өзінің керекті мөлшерде американдықтар дәлелдеп шыққан холестеринді түсіре алатын жағдайы бар деп, егер өзінің мөлшерінен асырмасаңыз. Енді бізде жиі қазір қабынуға байланысты болғандықтан бұл жаққан кезде қан айналым жақсартады, сол жерде сынып тұрғанды, немесе қызарып тұрғанды, сол жерде қабынып тұрғанды басып береді, бірақ коронавирусқа прямой әсері жоқ. Впрочем, мы видим, что люди пытаются разными способами защищаться. Это и питание, овощи, фрукты, медицинские. Да, вот даже некоторые придумали песню. Вот, да, в Казахстане называется «Коронавирус нет-нет-нет, коронавирус кет-кет-кет». Давайте послушаем. Коронавирус кет-кет-кет. Если бы все было бы так легко, думаю, у нас в стране не было бы вирусов. Но в любом случае позитивный настрой, мне кажется, это сейчас очень важно, да? Как считаешь, Турспа, Ирина? Турсайтасын, Нұрғали. Бізге қазір үреге бой алдырғаннан көрі ел болып сақтық шараларын күшейту қажет. Ал ертеңгі эфирімізде коронавирус пен кәдімгі тұмаудың қандай айырмашылығы барын, және қоғамдық көліктерді вирус жұқтырып алмай қалай жүруге болатынын айтамыз. С нами в студии была врач-терапевт Бибісара Калиева. Будьте здоровы. Аман болыңыздар.